Ассаламу алейкум. Республикамыздың түрлі тарауларындағы ахметлі уақиялар, әмде жаңалықлар менен эфирде хабар информациялық бағдарламасының нәубеттегі саны. 27 июн баспасөз һәм ғалаба хабар құралары қызметкерлері күні. Өзбекстан Республикасы президенті пәрманына тикарланып, сәне мүнәсебеті менен өз профессионал міннетін шын кеуілден орылап кетірған кәсіп бідайлары, орден, медал һәм мемлекетлік атақлар менен сыйлықланды. Олар қатарында Қарақалпақстан Республикасынан бір қатар кәсіплесілеріміз де бар. Бүгінгі күні Қарасай елімізде құрметті президентінің басшылығында барлық қарауларда соның ішінде журналистиканың қарауларда айрықша ахмет беріп жатыр. Бүкіл дүние жүзін дәрежеге салып отырған қазіргі коронавирус инфекциясы. Бүгінгі күні Қарасай Өзбекстанда құрметті президентінің басшылығында барлық қарауларда соның ішінде Бүгінгі күні Қарасай Өзбекстанда барлық салаларда соның ішінде журналистика саласын рауаштандыруға айрықша ахмет беріп жатыр. Міне журналистерді қолдау бойынша кең көлемді жұмыстардың бірі сипатында өткен күні Өзбекстан Милли ақпарат агенттігінің Қарақалпақстан Республикасының барлық вариаттар бойынша хабаршыларына қызмет бабындағы Некте автомобильдердің берілуі бұл журналистерге болған айрықша ықпалдың болып табылады. Міне бүгінгі күні байрам қарсаңында бірқатар журналистеріміз құрметті президентіміздің қарманымен орден һәм медальдарға мәйісар болды. Соның ішінде менің осы тараудағы 40 жылға шамалатын мінетімді бағалап, осы орденімен сыйлықтанды. Бұл құрметті президентінің басшылығында Қарақалпақстан Республикасында соның ішінде Мойнақ районын рауаштандыруда әмелге асырылып жатқан кең көлемді жұмыстарды сәулелендіруді міндет етіп отырған барлық құдайы журналистерімізге берілген баға деп білемін. Құрсаттан пайдаланып барлық кәсіпкерлерімді бүгінгі байраммен құттықтаймын. Машақатлы жұмыстарында тасқын табыс тілеймін. Міне Макан сайты бүгін көп жылдардан бері Қарақалпақстан журналистикасында жұмыс істеп жатырған қысқа журналистеріміз қатарында сыйлықтанып жатыпты. Құдай үлкен сыйлық үшін президентімізге, мемлекетімізге өз минетташылығымызды білдіреміз. Әлбетте бұдан кейін сайтымыздың жұмысын елі де рауаждандырып, Қарақалпақстанда интернет журналистикасын рауаждандыруға өз үлесімізді қосамыз деп уәде береміз. 27 июнь баспасөз һәм ғалаба хабар құралары қызметкерлері күні мүнәсібетіменен құрметті президентіміздің арнаулы фарманыменен Шұқырат медалыменен сыйлықтандым. Бұл сыйлық Қарақалпақстанның мемлекеттік халқы, Қарақалпақ аял қыздарына, Қарақалпақ журналистикасына берілген мүнәсіп баға деп білемін. Биыл Қарақалпақстан радиосы өзінің 90 жылдығын белгілейді. Бұл сыйлық әлбетте Қарақалпақстан радио каналының 90 жылдығына хақиқи сауға болды деп ойлаймын. Бүгінгі алған сыйлығым Қарақалпақстан радио журналистикасында жылдар дауамында дөрекілік мінет еткен ұстаз журналистердің мінетінің жемісі деп ойлаймын. Барлық кәсіптестерімді һәм президентіміздің арнаулы парманы менен сыйлықтанған барлық кәсіптестерімді құрметті атақтары, орден һәм медальдары менен шын жүректен құттықтаймын. Құрметті һәм әзіз кәсіптестер, 27 июнь баспасөз һәм ғалаба құралы қызметкерлерінің байрамымен баршаңызды шын жүректен құттықтаймын. Сондай байрам мүнәсібетімен құрметті президентіміздің пәрманымен Өзбекстан Республикасының сондай-ақ Қарақалпақстан Республикасының барлық журналистері мемлекеттік сыйлықтарға ұсынылды. Сол мемлекеттік сыйлықтардың қатарында біздер бар екенбіз, біз жүдә қуаныштымыз. Бұл сыйлықты тек қана өзім үшін емес, ал Қарақалпақ журналистикасының барлық уәкілдерінің берілген сыйлық деп ойлаймын. Себебі сондай сыйлық алу барысында оның нәтижесінде біздің қадірлі ұстаздарымыз бар, ұстаздардың мінеті. Солардан алған тәлім тәрбиемізбен біз жәмиетке араласып, журналистика тарауын рауаждандыруға үлес қосқан екенбіз. Мінетіміз бағаланғанынан қуаныштымын және бір мәрте байраммен шын жүректен құттықтаймын. Сондай кәсіп иелері бар, оларды халқымыз білімлі, жоғары инсанилық фазилетлері һәм өзіне тән мәдениеті менен ажыралып тұратұғын, өз өмірін инсанлардың қуанышлары менен тәшвишлерін бөлісуге, олардың машғалаларын шешуге бағышлаған машақатлы, сауаплы кәсіп иелері сыпатында қадірлейді, айрықша хүрмет етеді. Мемлекетімізде 27 июнь баспасөз һәм ғалаба хабар құралары қызметкерлері күні сыпатында кең түрде белгіленеді. Халыққа тез һәм сенімлі хабар жеткеріп беру мемлекетімізде әмелге асырылып отырған демократиялық реформаларды сәулелендіру жолында өздерінің кәсіплік уазипасын пыдайылық пенен атқарып отырған бір топар тарау қанегелері байрам мүнәсібетіменен қошаметленді.
Мыли медиа майданда заманның өткір талапан принциплерін ең ахметлі тенденцияларын ашып беру, сын көз қарастан таллау, адамлар күтіп атырған мәселе амашқалаларды батыл түрде ортаға таслау. Бүгін баспасу самғалаба қабар құралары өкілері алдына қойлып атырған міне ұсы уазипаларды жуапкершілік пенен атқаруда журналистлердің бұдайлығы өз алдына. Олар мамлекетімізде әмелге асырылып атырған кен көлемлі өзгеріс ама жаңалану процестерін әр тәріплеме таллап, орынлардағы социалық машқалалар, қатекемшіліклерге мемлекетлік мекемелер һәм жәмиетшілік барын қарату арқалы қалықты ташвишке салып жүрген мәселелердің ұнамлы шешілуіне өз үлесін қоспақта. Президентіміз өткен жылдың 29 декабр күні Өзбекстан Республикасы Али Мәжілісіне жолаған мұражатында ашық айдынлық һәм сөз еркінлігі бұл дәуір талабы екенлігін, сөз еркінлігін тәмилеу, ғалаба хабар құралларын һәр тәріплеме раужландыру, журналист һәм блогерлердің еркін жұмыс істеу үшін құқықтарлар және де күшейтіле тоғынылығын айрықша атап өтті. Хақиқатында да еліміз рауыжланудың жаңа басқышларына көтеріліп атырған бүгінгі күнде ғалаба хабар құралларының дәуірменен тен қадем таслауын тәмелдеу, тараудағы реформаларды және де тереңлестіру, электрон мәлімдеме тарқату системасын рауыжландыру, баспасөз һәм мәлімдеме тарауының сапасын һәм тәсіршеңлігін арттыруы да ахметлі мәселелерден саналады. Міне осындай талапларға сай талпыныста заманменен тен қадем таслауға әрекет етіп атырған баспасөз һәм ғалаба хабар құралары қызметкерлері үшін Қарақалпақ мемлекеттік жас тамаша өлерде театрында байрам кешесі жүлкемлестірілді. Салтанатлы ляжда дәслеп Қарақалпақстан Республикасы Жоғарғы кеңесі һәм Қарақалпақстан Республикасы министрлер кеңесі тарапынан жолданған байрам құттықтауды Қарақалпақстан Республикасы Жоғарғы кеңесінің комитет басшылығы Даутбай Құрбаниязов оқып естірді. Онда атап өтілгеніндей, мемлекет һәм жәмиет арасында сапалы пікірлесуді жолға қою, мемлекеттік һәм қожалық басқару ұйымлары, жергілікті мемлекеттік хакимият ұйымлары жұмысының ашық айдынлығын тәмелдеу, халыққа оператив, қалыс һәм сенімлі мәлімдемелерді жеткеріп беру, инсанларды тұрмыстан разы етудің ахметлі өлшемлерінен біріне айланып бармақта. Тұрақлы ізленуді талап ететін бұндай машақатлы һәм жауапкерлі істе пұдайы кәсіп иелерінің білім һәм тәжірибесіне, пұдайылығы менен жанкүйерлігіне, халқымызға һәм ана отанымызға садықлық пенен қызмет ететінына бекем сенім білдірілді. Бұдан соң Қарақалпақстан Республикасы Жоғарғы кеңесі басшылығының орынбасары Атабек Давлетов сөзге шығып, ғалаба хабар құралары өкілдерін байрам менен құтлықлады. Еліміз ғаресізлігінің 30 жылыға кеңнен белгіленуі күтіліп атырған бұйылғы жылда қалғымызды және де ұлы дөретушілік ісілерге рухландыру жолындағы егілікілі ісілерін жоқар бақылады. Ләж дауымында мемлекетімізде демократиялық принциплер, сөз, баспасөз еркінлігін рауыжландыру, қалғымыздың мәлімдеме тарауындағы конституциялық құқыларын тәмелдеу бағдарындағы ісілерге қосқан лайықлы үлесі, елімізде әмелге асырылып атырған социалық-экономикалық реформалар, жаңалану һәм инновация процесслерін кеңнен сәулелендіру, сәулетті ана отанға садықлық, мүлі һәм ұлыма әнсанилық қадіретларға хүрмет рухында тәрбиялау бойынша көп жылық нәтижелі минеті һәм жәмиетлік тұрмысқа белсене қатынасқаны үшін бір топар ғалаба хабар құралары қызметкерлеріне Қарақалпақстан Республикасы Жоғарғы кеңесі президиумы қарары декарында хүрметлі атақ һәм көкірек белгілер тапсырылды. Халқымыздың ғалаба хабар құралларына болған талабы уақыт өткен сайын артып бармақта. Не со журналистика тарауында 35 жылға шамаласы уақыт минет етіп кетірген болсам, телевидениенің, баспасөздің, интернет журналистиканың жұмысларын теңде алып бардым. Соның ішінде Тақты көпір таңы газетасы өзінің 75 жылдан астам өзінің тарихына ие. Осы жерде мен алған сабақларым көп болды. Әсіресе ұстазым Мамбетнез Әшірбековтан алған тәлім тәрбиямды айтып кетпесем болмайды. Оны алған сабақларым осы күнге шеген мен тұрмысында елі де оқысының қаталылығы, жуапкершілігі, жұмысқа болған ынтасы және мына газетамыздағы қате кемшіліктердің еш уақытта болмауын, сол уақытта қана халықтың алдында абырайлы боласаң деген сөздерінің әрбір сөзінің өзі мен үшін осы уақытқа шеген сабақ болып келатыр. Әлбетте осындай ұстаздарымыз болмағанда біз бұндай дәрежеге жетпегенде болар едік. Бәршені ғалаба хабар құралары күнімен құттықтаймын. Әуелен бар республикамызға жұмыс алып барып жатқан барша кәсіпкерлерімізді ғалаба хабар құралары уәкілдерін кәсіптік байраммен шын жүрегімнен құттықтаймын. Әлбетте бұл байрам біздің Қарақалпақстан радиоканалы жамаат үшін бір табыстарды алып келді десек болады. Себебі міне радиоканалымызға жұмыс алып барып жатырған тәжірибелі журналистеріміз, яғни Ырысгүл Шарапова һәм Зияда Тажыматовалар әзір Ташкент қаласында, олар һәм құрметті президентіміздің сонымен бірге мемлекетіміз тарапынан шөкіметтеп жатқан таңдаулардың жеңімпазы болып сыйлықтау алдында тұрды. Міне
кішкене ғана жұмысларымызды үкімет басшыларымыз жоғары бағалап, әтбарға алып, бүгін міне Отан педагогы көкірек белгісімен сыйланып отырмын. Әлбетте бұл алып барып отырған жұмысларымызға жаңа ғана бір бастама бастап беруші бір имканият деп ойлаймын. Келешекте бір ұлы ісілердің, осы Қарақалпақстан журналистикасының бір рауажлануына үлес қосатындай нәтижелі бір жұмыслардың, табысты жұмыстардың бір амелиясына тікелей жатады деп ойлаймын. Әлбетте біздің Қарақалпақстан радио каналы жаматы де со елімізде әмелге асырып отырған реформалардың бір инсан мәтін тәмінлеуге бағдарланғанымен ахметті болғанда міне осы сияқты игілікті ісілерді халқымызға тыңдаушыларымызға жеткізіп беруде өз үлестерін қосып бара береді деген ойдамыз. Және бір мәртебе Қарақалпақстан радио каналы жаматы атынан бүгінгі байрамменен барша кәсіпкерлерімізді шын жүректен құттықтап қаламын. Пұдайлық пенен шын кеуілден ісленген минет өзінің ылайықлы бағасын табады. Әсіресе инсан қадыры жоғары бағаланатұғын елімізде қалаба хабар құралары тарауында өзлерінің жанкүйерлігі менен оның рауажлануына үлес қосқан марқұм Бақытбек Елманов һәм Абдулла Ембергеновларға Қарақалпақстан Республикасына минет ісінген журналист құрметлі атағының берілуі олардың кәсіптестерімен бірге шаңырақ ағзаларын да өзгеше толқынландырып жіберді. Өмірлік жолдасым Абдулла Ембергеновте Қарақалпақстанға минет ісінген журналист атағын алуға месар болды. Өзі дүниедан өтіп кетсе де мемлекетіміз басшылары оның минетлерін есепқа алып бүгінгі күні осы құрметлі атаққа лайық деп табып бүгінгі байрам кешесінде сол құрметлі атағын біздер шаңырақ ағзаларымызға тапсырып отырды. Бұған миннетдарлық білдіреміз. Сонша журналистика тарауында жұмыс істеу дәуірінде сонша машақатларды өзінің басынан кешірді. Міне сол машақатлы минетлерінің жемісін өзі көре алмаса да міне бүгінгі күнде бізді шаңырақ ағзалары көруге мәсіп болып отырмыз. Басшыларымызға рахмет. Менің туған ажағам Бақытбек Елмановтың Қарақалпақстан Республикасы минет ісінген журналист атағымен қошеметтеп отқанына қуаныштымын. Бұндай атақ шаңырақ ағзаларымызбен күтілмеген болды. Мен ойлаймын, бұл атақ анамызды қуантырады. Әсіресе өмірлік жолдасы Мінайым Палуанованы жүдә бір тәсірлендіріп қуандырып атыр. Бақытбек ағам Нөкс FM радиостанциясын ашты, һәм шөлкімлестірді. Әсіресе Қарақалпақстан Республикасы телерадиокомпаниясында өзінің директорлік лауазымында тамаша көлеріміздің талғамынан шығатуған көрсетулерді жаратуға, һәм де сол телерадиокомпанияның минет жәмәті үшін бір қолайлы минет орынларын, һәм де олардың компьютер үскенелерін сондай бір ең кейінгі талапларына жауап беретұғын технологияларды әкеліп, олардың жұмыс істеуін шарт-шараитлар жаратып бергенлігін айтып өтсек болады. Осы пұрсаттан пайдаланып, ағамыз Бақытбек Елмановпен бірге істеген телерадио компаниясы Нөкс FM жәмәтін шын жүректен байраммен құттықтап қаламын. Ілияж дауымында тикар салынғанына биылғы жылы 90 жыл толып отырған Қарақалпақстан Республикасы мәлімдеме һәм қалаба коммуникациялар басқармасы һәм Қарақалпақстан жастары газетасының минет жәмәтлеріне, жарық көргеннің 75 жылығын кеңінен белгілеп отырған районлық халық мінбәрі һәм де минет байрағы газеталарының дөретушілеріне, 50 жылдан берлі өз оқушыларына ие болып кетірген Қанлыкөл хабарлары газетасы жәмәтіне байрам мүнәсібетіменен бағалы сауғалар тапсырылып, қалаба хабар құралары тарауында жемісті минет етіп кетірген бір топар қызметкерлер қошеметтенді. Байрам кешесі көркем өнер тарауы қызметкерлер тарапынан шөлкемдестірілген концерт бағдарламасы менен дауам етті. Хабарыңыз бар, Өзбекстан Республикасы президентінің Қарақалпақстан Республикасындағы халық қабылдауханасы шөлкемлестіруінде республикалық 4 сектор министрлік һәм шөлкемлердің жауапкерлері қатынасуында орынларда көшпелі қабылдаулар дауам етпекте. Міне осындай көшпелі қабылдаулардың нәубеттегісі Мойнақ районында болып өтті.
Мойнақ районы тұрғылары менен болып өткен ұшырасуда шығып сөйлеушілер ең дәслеп бұқаралар менен сілесу, олардың машқалаларын тыңлауға қаратылған іті бар, һәм бұл бойынша алып барлып атырған мәнзілі жұмыслар хақында айтып өтті. Хақиқатында да бүгінгі күні орыларда өткеріліп атырған көшпелі қабылаулар бұқаралар машқалаларының өз уақытында ұнамлы шешілуіне тикар болмақта. Нәубеттегі ұшырасуда да Мойнақ районы бұқараларының машқалалары тыңланды. Олар тарапынан білдірілген мәселелердің айырмаларына осы жердің өзінде шешім табылды. Ал айырмалары болса, тиісті мекеме басшыларына тапсырмалар беріліп, президент халық қабылдау қонақ тарапынан қадағалауға алынатын болды. Сондай-ақ осы күні райондағы темір дәптер һәм жасылар дәптерлеріне тізімге алынған жасылар менен де ұшырасу өткізілді. Онда бизнес идеяны әмелге асыру һәм ажыратылып отырған субсидиялардың жаңа механизмдер бойынша мәліметтер берілді. Жасылардың пікір һәм ұсыныстары тыңланды. Көшпелі қабылдауда Арал мәкам қоралар жиыны тұрғыны Сара Көбейсинова істермелік менен шұғылану тілегін білдіріп, кредит сұрап мұражат етті. Мен өзімнің мұражатым бойынша көшпелі қабылдауға келдім. Өзім жас шаңырақпын, семьямын. Кредит мәселесі бойынша мұражат еттім. Мұражатымды көріп шықты, түсінік берді. Тез арада шешіп берілетін болды. Сондай халық қабылдау қанасы тарапынан өткерілген алдыңғы қабылдауда өз мұражатларын білдірген бұқаралардың мұражатлары де ұнамлы шешім тапты. Солардың бірі Мойнақ мәкам бұқаралар жиыны тұрғыны Света Балтабаева бірінші топар ымканияты шекленген перзентіне бұқаралық паспорт алуды әмелі жәрдем сұрап мұражат еткен еді. Мәселесі халық қабылдау қанасы тарапынан үйренілді. Балам балалықтан майып еді. Соған паспорт ала алмай жүріп едік. Екі айдан бері пенсиясы тоқтап қалып еді. Халық қабылдау ханасына мұражат етіп едім. Халық қабылдау ханасы менің жұмысым бойынша үйреніп, үйреніп шығып, айтып мұражатымды орлады, перзентіме паспорт алып берді. Өткерілген ұшырасу дауымында бұқаралар тарапынан білдірілген машқалалардың міне осындай ұнамлы шешім табуы олардың мемлекеттік хакімиетке болған сенімін және де бекемдеді. Абат ауыл һәм абат мәхәлле мемлекеттік бағдарламалары бүгін шын мәнісінде ауыл менен қалаларымыздың заманауи келбетін тәмелеу менен бірге инфраструктураны рауажандыруға, халықтың жасау шарайатларын ереде жақсылауға қызмет етпекте. Абат мәхәлле мемлекеттік бағдарламасы тикарында пайтақтымызда әмелге асырылып отырған жұмыслар біздің қазіргі репортажымызда. Өткен жылы президентіміздің басламасы менен абат ауыл һәм абат мәхәлле мемлекеттік бағдарламаларының әмелге асырылуы аймақларда абаттандырудың жаңа басқышын бастап берді. Ауыл менен қалаларды еліде абат орынға, гүлленген мәкәнға айландыруға қызмет ететін бұл бастама халқымыз тарапынан да айрықша қолдау-қуаттамақта. Мысалы, Нөкіс қаласындағы Науқанба һәм Ақжағыз мәкәм құралар жиынлары абат мәхәлле бағдарламасына кіргізілген болып, бұл жерде 6 социалдық тарау объектілерін құру һәм оңлауға 14 миллиард 702 миллион сом ажыратылуы режелестірілген. Сонан 2 мектеп, 2 мектепте шекемгі білімлендіру шөлкемі, поликлиниканы оңлау һәм реконструкциялау белгіленген. Бұнан тысқары 1 мәкам құралар жиынының хәкімшілік ымаратын реконструкциялау режелестірілген. Әзіргі уақытта барлық объектілердің жойбар смета құжетлері таярланып, әмелі істер басылып жіберілді. Бұл процесті Нөкіс қаласы прокуратурасы тарапынан түзілген арнаулы штаб ағзалары қадағалап бармақта. Науқанбақ мәкам құралар жиынындағы 39-шы саны мектеп 2008 жылда құрылған. 330 оқушы орнына мөлшерленген бұл мектепте 916 оқушы оқиды. Мектепте әмелият һәм лаборатория ханалары, мәжілістер залы, ұстахана жоқ. Ымараттағы бұл кемшіліктер үйреніліп, мемлекеттік бағдарлама тикарында мектеп қасынан қосымша 2 қабатлы жаңа ымарат құрылатын болды. Және бір социалдық объект құрылысы режелестірілген, яғни осы аймаққа қызмет көрсететін 4-ші санлы шаңырақ поликлиникасы бұл жиыннан 5 километр ұзақта жайласқан. Адамлар ұзақ жол басып, пияда медициналық мекемеге келуге мәжбүр. Аймақтағы халықтың бұл бағдардағы мұражатлары әтібарға алынып, бағдарлама тикарында 4-ші санлы шаңырақ поликлиникасының филиалы ашылатын болды. Аша біздің мәхәлліміз бүйілгі елді қабат мәхәллі дәстіріге кертіліп, жүді кәтті құрылыш сәмірлі шістері алып барылмақты. Көпшілік көчелерді азырам кір, язда кіріп шықшы қиын, чәң, балларымыз яғы ойнаған оқында чаң етіп ойнайды, мәктепке қатнашылары қиын, әншіндай халатлары болып тұрғанына бүгіннің сөбінен абат мәхәлі дәстіріге кіріп атыр. Мәші абат мәхәлі дәстіріге кіріш мұнасабатымен, мәнашын әсәдің әмәсі бәртіреп болады деп ойлайман. Жерде газ құрылысы тәмірлішілері болушы. Ең қуанарлысы мәне мәктептің яныға қошымша мәктеп корпуслары құрылып, мәктептің сәл кеңейтірліші, мәне жолдардың құрылысы дауам етіп отыр, көріп отырсыздар, мәне һәм аяқта техникалар ішлеп, жігітлер кешені кеше күндіз демей
ысыққа қарамастан ішілеп, мына көчелеріміз құда қалысы, елдің ақырыға барып, жүзі бір ауат көче болып, асфатланген, сырақлар янген, әжайып көче болады деп тұрып, шәрге айлана деген мәхәлі болады деп шанамыз. Ақжағыс мәкәм құралар жиынындағы 2,4 километр ішкі жолларға құмшебін араласпасы төтеліп, 6,2 километр электр энергиясы тәминаты тармақларын оңылау режелестірілген. Сондай-ақ 1 километр ирригация, хаммелерация тармақларын жақсылау, 2 километр байланс коммуникация системасын жаңалау, 3 километр пиадалар жолларын абаданластыру, 14 километр көше бойларына түнгі жақтыландырушы шырақларды орнату белгіленген. 2 мектеп кешекемгі білімлендіруші өлкемінің оңлау жұмыслары жедел алып барылмақта. Аймақтағы 1 мектеп хамакам құралар жиынының хакімшілік ымаратын оңлау бойынша жойбар смета құжетлері таярланып атыр. Быйыл елімізде үлкен сияси уақия, яғни Өзбекстан Республикасы президенті сайлауы болып өтеді. Қазіргі уақытта орылларда сайлау мапазына таярлық көру, оны өткеру бойынша семинар-тренинглер шүлкенестілмекте. Бердағытындағы Қарақалпақ мемлекетлік университетінде 30-дан аслам волонтер-тренерлер оқытылды. Сайлау мүлі низамшылық құжетлеріне цикарланып, ашық айдылық һәм жералылық принцип негізінде өткерледі. Республикамызда сайлауларды шөкемлестіру һәм өткеру мәселелері бойынша жұмыслар басланып кетті. Атап айтқанда әділік ұйымлары, прокуратура, ішкісілер ұйымлары һәм жоғары оқу орларының профессор-оқытушыларынан әбарат аймақлық тренерлер таярланды. Бұл тренерлер үйін айында Нөкіс қаласам барлық райоларда участка сайлау комиссиясы ағзалығына талабалар үшін семинар-тренингтерді алып барды. Нәубеттегі семинар-тренингтің мақсеті волонтер-тренерлердің сайлау нұзамшылығы бойынша білімлерін арттырудан ібарат. Семинар-тренингке жоғары оқу орларының профессор-оқытушылар һәм жасыл парламент ағзалары қатынасты. Сайлау комиссиялары ағзалығына талабаларды таярлау мамалығын арттыруға биылғы жылы бүткіле жаңа қатынас жасалмақта. Бұл қатынастың өзіне тәлігі бұл процесте сайлау шөкеместірушілерінің тек қана мамалығы арттырылатығылығына емес, ал оқулардың барлық басқышыларының қатаң мониторинг жүргізуінде болып табылады. Сайлау процесіндегі тек арғы буын бұл сайлау учаскалары. Демек, осы сайлау учаскаларында жұмыс істейтін учаскалық сайлау комиссиялары ағзалары мүлі сайлау нұзамшылық һәм халықаралық сайлау стандартлары бойынша теориялық білім һәм әмелі көлікпелерге ие болу керек. Бүгінгі семинар-тренингіміз тек арнан волонтер-тренерлерді тайырлау мақсетінде шүркенместіріп атырды. Бұл волонтер-тренерлерімізді өзгі зегінде сайлау бойынша өтінәсет жұмысларын алып бару, қамде оқытуға мөлшерденген. Волонтер-тренерлерімізге тек арнан Өзбекстан Республикасында президент сайлауын өткеруші норматив құжетлер, сайлау кодексіндегі нормалар, яғни президент сайлауының өзінетан өзге жеріклері, мемлекетімізді сайлауды өткеру һәм шүркенместіруменен байланысты мәселелер, мүддетінен алдын дауыс беру, сайлау күні дауыс беру, дауыстарды ұлымаластыруларды жариялау сияқты барлық процестер түсіндіруі мақсат етіп қойылған. Өзбекстан Республикасы президент сайлауы, тек арнан Өзбекстан Республикасы конституциясы, сайлау кодексі, орайлық сайлау комиссиясының қарарлары, саяси партиялар хақындағы нызам менен тәртіпке салынады. Енді Өзбекстан Республикасы президентінде бұқаралар өздерінің сол ықтияри түрде сайлауларда қатынасады, һәм сайлаулар ашық һәм айдын түрде өткеріледі. 18 жасқа толған сайлау күні шеке, мысалы сайлау күні 18 жасқа толған Өзбекстан Республикасы бұқаралары сайлауда қатынасуы мүмкін. Енді сайлауда кімдер қатынаспайды деген уақытымызда бұл сол сот тарапынан қатынасқа ұқыпсыз деп табылған шахслар, һәм ауыр һәм оғады ауыр жинайт істеген шахслар сайлауларда қатынаса алмайды. Басқа барлық шахслар Өзбекстан Республикасының бұқаралары сайлауларда қатынасады. Бұның үшін оларға Өзбекстан Республикасы аймағында, һәм егер сайлау күні Өзбекстан Республикасы аймағында болмайтын сырт жер мемлекеттерінде болатын болса, сырт жер мемлекеттерінде де сайлау учаскалары түзіліп, сол жерде сайлаушылар қатынасуы мүмкін. Енді Өзбекстан Республикасы президенті кім болады дегенімізде, бұл 35 жастан кіші болмаған, мемлекеттік тілді жақсы біледі, оның һәм Өзбекстан Республикасы аймағында сайлауға шеккен кемінде 10 жыл дауамында тұрақты жасап отырған шахсар президент сипатында ұсынылуы мүмкін. Президенттікке талабалар тікелей саяси партиялар тарапынан әмірге асырылады. Міне, июльдің 24-ші, яғни сайлауға кемінде 3 ай қалғаннан бұрын орайлық сайлау комиссиясы тарапынан сайлау кампаниясы басталады, һәм сайлау алды үгіт-насихаттары сол сайлау кодексіне белгіленген талаптар тикарында өткеріледі. Сайлау комиссиялары ағзаларының мамалығын арттыруда сайлаушылар тізіміменен ісілесу, соның ішінде сайлаушылардың бірден бір электрон тізімі һәм сайлау процесін басқару мәлімдеме системасынан пайдалану тәртібі хақындағы оқуларда орын алған. Кең көлемдегі түсінік жұмыстары сайлау процесі қатынасушыларының сайлауға байланысты білім һәм көлікпелерінің артуына, сондай ақ сайлау системасы менен әмелиятының және де жетілісуіне қызмет етеді. Қазақстан
Жаңа Өзбекстанды жаслар менен құрамыз. Президентіміздің бүткіл мемлекетіміз жасларына білдіргені сенімі һәм ұтыбарын өзлерінің күнделікті тұрмыс мазмұнына айландырған жаслар әр тарапілеме бұл сенімге мұнасып болуға әрекет етпекте. Өзгезегінде басшылар да жасларды қолап, қуатлап, оларға бар мүмкіншілік һәм шарайатларды жаратып бермекте. Нүкс районында өткелген хәкім һәм жаслар ұшасуынан хабаршымыз Гүлайым Ғаниева сөз етеді. Бүгінгі жасылардың ой-пікірі, қызығушылығы һәм ұмтылысылары қандай, оларға көбірек не керек, келешек мақсетлері қандай. Міне ұсы сұраулар дөгерегінде Нөкс районы хәкімі жасылар менен ұшасып, олар менен жақыннан сөйбетлесті. Ұшасуға қатынасқан жасылар арасында түрлі таңлау һәм жарысыларда белсене қатынасып, жоғары нәтижелерге ерскен жасылардың табыслары мақтаныш етілді. Жаңа Өзбекстанның жаңа келбетін, имиджін жарату, үшінші ренессанстың мұнасып дауамшылары болу үшін әйне Нөкс районы жасыларының лайықлы үлесін тәмелеу жөнінде де кең түрде пікір алысты. Айгүл Абдулаева бұннан бір ай алдын хәкім менен өткерілген ұшасуда тігушілікпен шұғылану ниеті бар екенлігін білдірген еді. Бүгінгі ұшасуда болса, оның бұл ұсынысы қолап қуатланып, оған тігу машинасы сауға етілді. Хар айда хәкім бізлермен ұшырасып, бізлерін ұсынысыларымызды тыңлайды. 23 май күні жасылар форумында хәкім менен жасылар ұшырасуы болды. Мен сол кезде маған ажыратылған кредит бересіз ба деп сұрап едім. Меня бірінші ол кредитті не қалсаң деп сұрады. Хакіммен ұшырасқанымызға көп уақыт болып кеткен еді. Мен үмітімнен үзбедім. Кеше қоңырау етіп, мені бүгін шақырды. Тігу машинын маған сауға етті. Бұна қатты қуаншылмаған. Хакімімізге үлкен-үлкен рахметлер. Енді ата-анамнан қуантатын болдым. Енді өзімен өзім жүрмей жазғы демалысты. Кімдер тігемен? Нұраддин Гүлімбетов болса, 2012 жылда кәсіп өнер колледжін бітіріп, осы күнге шекем қол ұшы талап сілеп жүрген жасылардың бірі еді. Ал бүгінгі ұшырасуда болса, оған кепсерлеуші үскене тапсырылды. Ләж барысында Нұраддин сияқты және 3 жасқа осындай үскене берілді. Біз жасылар көрсетіп отқан ұтыбарына қуаншылымыз, рахмет, содан қуаншылымыз. Ол үскене менен біз үйге қосымша дарамат кіргізіп, бәндлігіміз тәмелдейміз өзіміз, одан жүде қуаншылымыз. Жасылар айлығы шеңберіндегі ләш жасылар сілері агентлігі Нөкс районлық бөлімі тарепінен райондағы жетекші жасылардың аспазлар белескенде таңлауына ұласып кетті. Онда райондағы 31 ұлыма орта білім беру мектеплерінің жетекші жасылары 3 топарға бөлініп, түрлі мүлей тағамларды таярлап аспазлық шеберліклерін көрсетті. Марал Қадырбаева 7-ші саны ұлыма орта білім беру мектебінің жасылар жетекшісі. Бұл белесу тек қана өзара жарысу емес, ал ұсындай таңлау арқалы жетекшілер арасында тәжірибе алмасып, өзара достық қатынасықтарымызды бекемлеуге қызмет етеді дейді біз бенен сәубетте. Бізде оның қандай тағам таярлап атырғаны менен қызықсынды. Біздің районымызда бір ай дауамында, яғни июнь айында жасылар айлығы шеңберінде әртүрлі ләжлер өткелмекте. Солардың бірі міне аспазлар бірлескенде жарысы бүгін болып атырды. Бұл жарысқа районымызда 31 мектеп бар болса, соның барлығы қатынасып, һәм жасылар жетекшілері өз белсенділігін көрсетпекте. Аспазлар бірлескенде жарысымыз тек жарыс емес. Берде біздер жасылар жетекшілері өздеріміздің қандай ауызбіршілікте түрде жұмыс алып баратынымыз, һәм түрлі мүлі тағамларымызды бір-бірімізге тәжірибемізді алмасу болып есапланады. Қазір не істеп жатырсыз? Қазір мен балық қуырып жатырмын, әзір балық не, сазан балықтан қуырып жатырмын әзірде. Алдын үйлерде, осын нелерде шыққан уақытта қуырып, осындай балалармен жиналған уақытта мына ошаққа газге қуырғаннан басқа болады да ошаққа. Мына әзір мына неде ошаққа қуырғанда май көп құйылып, көп қуырылып, арқайын жақсы қуырылады да мына ошақта жалын көп болып, газдың не жаққанынан мына неде құрылған жақсы болып құрылады да ошақта. Мазасы да басқаша болады. Әжайып һәм мазалы тағамлардың иісін кадр арқылы жеткеріп беру қиын. Дегенменен таңлауда жеңімпаздар болуы керек. Сондықтан да төрешілер барлық тағамлардан дәм татып, ең жақсы һәм пазенде аспазлардың шеберлігіне баға берді. Ұтыбарлысы ұсындай ләжлар арқылы жасылар бірлесіп, игілікті мақсеттерге қарай сенімді бағдар алады.
Жерден пайдаланудың ұсылары жүді көп. Біз бірінші кезекте бұнда жерге егін егіп, оннан мол өнім алуды түсінеміз. Бүгінгі базар экономикасы дәуірі инсаларды еліде ізленіп, жерден үнемлі пайдаланып, егін егудің жаңа технологияларын жаратуға бағдарламақта. Суды үнемлеу бүгінгі күн үшін оғада ахметлі. Бұны жақсы түсінген пайтақтымыз тұрғыны үй қасы қитақ жерінде тамшылатып суғару ұсылын енгізді. Бұл хақында хабаршымыз сөз етеді. Енді мына атызы үшін бір 10 қатар жалымыз бар жал. Әр бір жалғанады мына шлангіден 20 метр кеткен бір крайниктен. Ұлыма мына атызы үшін 300 мың сомлық қаражат істегенбіз. Ана бошкісінен басылап. Басқа. Бұны бошкі қоймай мына кранға да жалғап жіберсек өзі болады. Ол дым арзанға түседі. Қалада жасап, үй қапталында қитақ жеріне түрлі егілерді егіп бақ жаратып отырған замандастарымыз көплеп табылады. Қитақ жер мол дарамат дерегі екендігін бүгінгі күні көпшілік жақсы түсініп жетті. Пайтақтымыздағы теле орай мақам қоралар жиыны тұрғыны Исмаил Атажанов та жердің тілін жақсы білетұғын әсіресе үй қапталында қитақ жеріне айрықша ітібарменен қарауға әдетленген инсан. Егін егуде жерді суғару мәселесінде көп ойланып, ізленіп, һәм интернеттен ізлеп тамшылатып суғару ұсылын енгізген замандасымыздың бұл жаңалығына өзіміз де куә болдық. Бұрын анамыздар жер егеміз, осы жерге 4 жылдан бері егін егемін да. Бұл отақ мәселесі дым көп болатын еді, және судан көп су кететін еді, аз судың қымбат болуына байланысты енді. Бұрын анам көріп жүретін едік, енді биыл өзім атызымда сынап көруге неттім. Содан кейін бұрын бір айда ұсылы жерлерді қандырып суғару үшін 450 мың сом пұл төледім. Кейін бұны істеп көріп едім, күніге ауа тамшылатып, күніге 1000 сом кететін болды да, мәселен 500 литр су бір күнге жетеді. Осы 4 сотық жерім ау. Егілген егіннің өзі 4 сотық жер. Кәдімгі үйдегі кранның суынан суғарады. Үйдегі кранның суын ана бошкіге нетіп қоямыз, сол күні кеште жібереміз. Азанға дейін өзі тамшылап нетіп болады. Енді бұл тамшылатудың абзал жағы біріншіден отақтан отамыз, отау аңсат, ау шықпайды, жабай шөп. Екінші жағынан суға үнемлі. Және бұл 5 жыл егін еккен болсам, биыл өнімдарлық 2-3 есе артық. Жылдағы қаранды, ауа. Бір өсіп болып, өліп қалатын еді. Жеріміз қатты деп ойладық, және бір не деп ойладық. Мына неге өткеннен кейін, құдайға шүкір, мен өзіңіз көріп тұрсыз, жақсы. Енді осы бақларды суғаруда да, осы тамшылатып суғарудан пайдаланып атырсыз ба? Енді мына жерге таза бақ ектік. Сол бақ еккенде соны енді фонтанменен суғаруды жолға қойдық, ауа. Ол да бір 2 сотық жер. Мәселен, соны бір 15-20 минутта мына фонтанлатып суғарсаңыз, ол батпақланып, оған жетерлі су нетеді. Ауа, шашырап. Бұрын соны, мәселен, бір сутки дауамында мен су ашып қоятынем. Сол уақытта ол сондай болатын еді. Барлық жеріне су жетіп баратын еді. Бұл егін егудегі тамшылатып суғару ұсылы хақиқатында да пайдалы екен. Бұрын ұсы 16 сотық жердегі егінлерді суғару үшін айына 350-450 мың сом мөлшеріндегі су жұмсалатын болса, қазіргі тамшылатып суғару ұсылында айына тек қана 30 мың сомлық су жұмсалады екен. Көріп тұрғаныңыздай атыздағы өнім салмадан су ішкен егінлерменен тең, хаттеке биылғы жылғы зұрат өткен жылға салыстырғанда жақсы. Үй қасы мөлдек жеріне тамшылатып суғару ұсылы менің мақам қоралар жиыларындағы қанегелерде кеңінен танысты. Пікір алысып, бұл технологияны еліде кеңінен ен жайдыру керек екендігіне тоқтап өтті. Бізді бұл шаңырақтағы және бір жағдай қызықтырды. Пайызлы шаңырақ бекесі Оғылжан апаның мөлдек жеріндегі бақ арасына брама түрлі тауқыларды бағып отырғанына көзіміз түсті. Менің қолымда брама түрлі тауғы. Исмаилдың шаңырағы қитақ жерден өнімді пайдаланумен сондай бір тауқыларды сақлауға да қызығады екен. Апа, не себептен сол тауқыларды бағып атырсылар? Әй, балам интернеттен көріп қызығып, апа, сұн бағып көрейік деп, жақсы деп алдырдық сөйтіп. Жақсы тауқылар екен, сұп-сұлу, әмі көрген адам қызығады. Бұл тауқыларды бағу, оған қарау, күтімі қандай болады екен? Бағу қадымғы тауықларды баққанда дәнінің уақытында суын береміз. Мәккенің майдаланғаны бердік шөжесі уақытында. Мәйек бердік әуелі, мәйектен сәл үлкейіп қасында. Жүгері ұнталған,
бидай унталган, солардан бирдик. Шөптү жаксы көрөт. Сонун үчүн мен аны ийип коюп жоңушканы, шөптүн ичинде жүрөт. Айыгы биздин тавыкларга кусайды. Биз ойлойбуз, мына үлкөн болгон үлкөн болот жамайыгы деп. Як сондай майык. Бирок шөжөсү үлкөн болот. Шөжөсү тез үлкөйөт экен бунун. Ана тавык биздин тавыкка караганда көшү семиз, ири, көшүлү болот. Мазалы өзүбүздүн тавыктай кайдан билдим жаксы. Бул тавыклардын сулуулугуна кызыгып, багып, нурани болсо да убактын босго өткөрмөй пайдалы иштер менен шугулланып, акылдарына миннет этүүдө үйрөтүп отурган анамыздан биз де өрнөк алсак арзыйды. Инсандын кызыгуучулугу, изденүүчөнлүгү, миннети һәмеше аны жакшылыкларга жетелейди. Өз миннети аркасында жерден үнөмдүү пайдаланып, тамчылатып суугаруу усулун жараткан бул замандашыбызга биз де таасирин калдык. Байтактымызда ушул жылдын 20-ші июнь күнүнөн баштап болуп өтүп атырган бокс боюнча Өзбекстан Кубогу жарысынын ярым финалдык баскычына өз салмак категориялары боюнча 44 спортчу жетип келди. Ам финал оюндары үчүн 26-ші июнь күнү кызгын белдесүүлөр алып барды. Эсептеп өтөмүз, Карагалпакстан Республикасынан 4 спортчу ярым финалга чыккан эле. Ягъни 56 кг салмак категориясында Мадияр Данияров ан Азат Кожамуратовлар. Болуп өткөн белдесүүлөрдө алардын ар бири карсыластары үстүнөн жеңиске эрсип финалга жолдама алды. Сондай 60 кг салмакта Сухраб Аминов Ташкент қаласы командасынан қатынасып отырған Жахангир Игамбердиевті 5-0 есебінде жеңіп шықты. Бүгүн 6 күндөн бери Өзбекстан Кубогу түшүнүктөн Өз қаласында. Со бүгүн Ташкент қаласынын спортчусуна чыктым и жеңиске эриштим. Эртең Кудай болсо финалда чемпион болууга аракет кыламын. Тренерлериме Рашид Сейитовго рахмет деп айтып калам. Өзүмдүн дадама, һәм тренерге рахмет деп айтып калам. Сондай-ак жарыстын финал баскычына жолдома алуу үчүн 64 кг салмакта Темирхан Максетбаев менен Бафуржан Тахиров ортосундагы учурашууда республикабыз командасынан катнашкан Темирбай Максетбаевдин пайдасына чечилди. Солай етіп, ярым финалға дейін жетіп келген 4 спортшымызда финал белдесулеріне жолдама алды. 27-ші июнь күні болып өтетін финал басқышында біріншілік үшін белдесулер алып барады. Бағдарламамыздың бүгінгі санынан орын алған хабар һәмде репортажлар міне ұсылар. Итібарларың үшін рахмет. Алдында хауарай жөндегі мағлұматлар менен танысың. Және жаңа хабарлар менен көрскенше саламат бол. Карагалпакстан хава райын бакылоо урайынын бизге берген маалыматына караганда 27 июнь күнү республикабыз аймагында хава алакат булуттуу болуп жаун жаууу күтүлмөйт. Самалдын багыты шығыстан секундына 8-13 метр тездигинде эсети. Үстүрт тегизлигинде хаванын температурасы түндө 18-23 градус жылы, күндүзгү убактылары 36-41 градус ысык болот. Мойнак, Коңурат, Амбозатау районунда хаванын температурасы түндө 17-22 градус жылы, күндүзгү убактылары 35-40 градус ысык болот. Канлыкөл, Шоманай, Хожейли районунда хаванын температурасы түндө 17-22 градус жылы, күндүз 34-39 градус ысык болот. Тахиятас, Кигили һәм Нукус районунда хаванын температурасы түндө 17-22 градус жылы, күндүзгү убактылары 34-39 градус ысык болот. Тақтакөпір Караөзек Шымбай районларында хаванын температурасы түнде 17-22 градус жылы, күндүзгү убактылары 35-40 градус ысык болот. Амударья Беруни Элик Кала һәм Төрткүл районларында хаванын температурасы түнде 19-24 градус жылы, күндүз 34-39 градус ысык. Байтактыбыз Нөкүс қаласында хаванын температурасы түнгү убактылары 20-22 градус жылы, күндіз 37-39 градус ысы болады.